GSM Стетхем деген сендер ма? Жоқ, біз GSM сервис. Сотка жөндеу орталығы ғой. Молодец, давай. Шашым қысқартып беріңдерші мен. Шаш қысқартпаймыз, брат, біз. Шашым қысқартып беріңдерші мен. Брат, бұл жерде тек сотка жөндейміз, шаш қысқартпаймыз. Шашым қысқартасың ба, жоқ? Құлағын кесіп алайын ба? Болды, брат. Болды ма? Ага. Нормально қысқартады екенсіңдер ғой сендер шашты. Сіз үшін ғой. Неғып телефон жөндеп жүрсіңдер? Біз шаш қарағанда телефон жақсы жөндейміз да. Не? А. Телефон ол бүйтші онда. Мына простушка да бұзылып қалған. Осыны жақсылап жөндеп, iPhone 13 қылып қойшы, 10 минутта келемін. Брат, iPhone 13 қыламаймыз ғой оны. Құлағын кесейін ба или iPhone 13 қыласың ба? iPhone 13 қылайық та, братан. Давай.